Қазақстан мен Францияның арасындағы байланыстың тамыры тереңдеп жатыр. Эммануэль Макронға дейін Францияның үш президенті Қазақстанға келіп түрлі келіссөздер жүргізген. Бұл осы елдің Орталық Азиядағы ең негізгі серіктесі Қазақстан екеніне дәлел. Ал бүгін жүргізіліп жатқан келіссөздер алыс береспен барыс келісті жандандырып қана қоймай, бірлескен кәсіпорындардың көптеп ашылуына мүмкіндік береді, деді саясаттанушылар. Қазақстан это помимо того, что он поставщик урана, это еще... Қазақстан Францияға ураннан бөлек мұнай экспорттайды. Қазіргі геосаяси жағдайға байланысты қос тарапта оның көлемін ұлғайтуға мүдделі деп ойлаймын. Ал біз Франциядан ауыл шаруашылығы техникасын, тыңайтқыштар, дәрі-дәрмек тағы көптеген өнім аламыз. Сондықтан бұл сапар барлық саладағы ынтымақтастықты арттыра түсетіні анық.